Әңгіме Қайым-Мұхамедханов төңірегінде болайын деп тұр. Мен енді Қаймабет деп атағанымен, менің негізгі маманым жаңағы скульптура, оның ішінде жаңа монументалды скульптура. Өзім таныстыра кетсем, жұртшылыққа. Мына ұлттық абай атында кітапхананың қасында тұрған жаңағы монументтің авторы менмін. Қайым-Мұхамедханов деген скульптуралық композиция. Қайымды сол 74 жылдан бастап таныдым. Таныстырған жаңа Құсымжан Нұрқасым. Қолымда Шорқанбайдың зары деген кітап береді. Әкелді де жаңағы Карл Маркс 56 болу керек. Айсұлу магазиндердің қасында. Екінші этажда. Міне сам рождайся, сам умрешь деп кіргізді. Содан Қайым ақсақалмен танысып кеткен жағдайларымыз бар. Бірте-бірте жаңағы ол кісінің үйінен қуып шықпағанына жаңағы еркінсіп. Ең қызығы жаңағы ол кісінің сүйікті ұлы Қанағат Қайымұлына жаңа сабақ бердім. Тірі кезінде скульптуралық портретін жасап алғым келді, бірақ рұқсат етпеді. Алғашында 74-75 жылдар. Пушкиннің бір өлеңімен жауап берді. Енді негізін ұмытып қалдым, бұлай енді не то время, не тот возраст деп. Сөйтсе үлкен сыры бар екен, ол кісінің жаңағы мен өмірбаянын білмейді екен. Үйрене кеп жаңағы сол алғашында сол 74 жылдың аяғында ғой деймін, сүйікті шәкірті Құсымжан Нұрқасым, қазіргі Құслан дейміз, сол кезде үйлену тойында болып, сонда жақынырақ жаңағы ол кісінің образын ашатындай. Тойды мен жүргізіп жүредім. Тойдан келесі күні Хамитхан деген жолдасым айтады, сол жақынырақ отырып та ұстазға. Мен хабарлап жатырмын ғой. Халық әні Аққұм орындайтын жаңағы Таймас Исағалиев деп, сонда ана кісі. Халық әні, пока мы терпим депті. Сонда бір ергішек бар екенін білдік. Сөйтсек жаңағы білгенімізден білмегеніміз көп екен. Жаңағы ән, ол жаңа Ахмет Байтұрсыновтың әні екен. Тағысын тағылар. Бірақ Қайым ағамен жаңағы әрбір кездескен сайын кітаптарын түптеп беріп жүрдім. Сонда көңілімдегі суретті қағазға сала бердім. Оны жаңағы наброс, рисунок по воображению дейді. Мына тұрған жаңағы мына суреттің өзі де 77 жыл салынған екен. Бір жақсы Қиса Әнбия деген кітабын. Ол кісі архивтен керемет жұмыс істейді. Қазаннан алғызады, Москвадағы Ленин кітапханасынан алғызады, Ленинградтағы жаңағы Салтыков-Щедрин жаңағы кітапханасынан алғызады. Кейбір кітаптарды жаңағы бір айға береді ол кезде. Тамаша жаңа емға керемет жұмыс істеді ғой, межбиблиотечный абонемент. Солардың мен толтырып жүрдім. Сонда кішкентай жұмыс істесең, сонда соның орайына ана ол кезде айтылмайтын жаңағы баспа бетін көрмейтін тақырыптарға әңгіме айтушы еді. Мынау Сапарғали Әлімбетов туралы айтып, ол кісі қалай қайтыс болғаны, соны алып шыққаны, сүйегін соторлай есте қалғандағы нәрсе. Мынау осы Семейге, ол кісі дүниеден өткеннен кейін 5 жылдан кейін Семейге, еске қалдыру үшін Семейге ескерткіш орнату деген жағдай көтерілді. Сонда бірінші варианты. Алғашқы ұсынған жердің, әкімшіліктің, нешінші корпус екенін білмеймін, Шәкәрім университеті бар ғой, Ертістің бойындағы, соның алдына деп. Жоспарлап жасаған анау скульптуралық эскиз болатын. Мына жұмыс. Қарасақ, Семейден шығатын жаңа канализация, барабан, слип, сол жерде екен. Қайым саған қарап қалатындай болды. Содан кейін мен айттым, жігіттер болмайды, бұл ұят мәселе. Анандай тағдыр, анандай болды. Енді ол кісі дүниеден өткеннен кейін ескерткіш мына жерге қарап тұрса деп. Содан кейін мұны жақсы орынды берді ғой. Осындай нәрселер. Міне 16 жылдың 5 январы дәл Қайымның жаңа туған күні 100 жылдығы. Қайымды қалай жүріп жатыр, мен ондай жаңағы хабарым жоқ. Алыстағы ауылда жаңа тұрып жатқан жағдайымыз бар.
мен ол жерде тұрам. Сол сөйтсе де жаңағы Абай мұражайында бір камералық көрме, выставка ұйымдастырсам деген ойым бар. Жандоспен келістім. Ол кісі жаңағы бір залды босатып берейін деп отыр. Құдай бұйырса деп айтайық, жаңа январ айында көрмем болады. Сол 24 жыл атқа шығып жүргенде жаңа 20-дан аса снатуры, бұл 92 жылдары әсеттің 125 жылдық тойынан кейін жаңа натурадан өзін салғызуға рұқсат ете бастады қасында жүргеннен кейін. 93 жылы мына Абайдың 150 жылдығына деген дайындық керемет басталып кеткен. Қайым ақсақалды жаңа қазақ академиясын шақырғандарын өздеріңіз жұртшылық жақсы біледі. Өзім кезінде ана Валентин Серовқа еліктеп, ол жаңағы лездік суреттің майталманы ғой. Немесе Верейский деген графиктер. Сондай солардың дәрежесіне жетуге тырысқам. Енді оны көрмеде Құдай бұйырса жаңа көресіздер. Қайымды заманы ол ұлы ақын еді. 27 жасында Қазақ СССР гимнін жазған. Ер қазақ ежелден еркіндік аңсаған, бостандық өмірмен ар үшін қиған жан. Ар жағы жаңағы белгілі. Сондай жаңағы ұлы ақын 29 жасында жаңағы Абайдың ақындық мектебі деген монографиясы бойынша кандидаттық диссертация қорғады. Керемет деп оппоненттің өзі жетекшісі ұлы Мұхтар Әуезовтің өзі болды. Өте дұрыс айтып жатады, қазір естеліктерден оқимын. Мұхтар Әуезовті бір адам сатпаса, ол Қайым Мұхамедхан сатқан жоқ. Бұл кісі елім деген жаңа патриот, өз заманның батыры, қайтқан жоқ. 4 айдан кейін жаңа кандидат қорғалған кандидаттық жаңа диссертация Абайдың мектебі деген болмайды. Марксизм, ленизм мектебі болады деп жаңа кандидат қорма. Содан кейін сол жағдай ушыға кеп жаңағы 50-ші жылдар. 50-ші жылға келетті. Қайым ақсақал өзі айтқандай, екінші дүниежүзілік соғыста дейді, Ұлы Отан соғысында. Орыстар жеңіп шығып дейді. Сталин добрый болып дейді. Смертный казньді отменить еткен екен дейді. Мен 25 жылға соттады дейді. Сокардакта болған. Сондай жаңа, және шындық, мәймен көні білмейтін, лакировканы керемет жек көреді. Глянцы істегендер жаңа. Бағана бір әңгімесін айтып болдым ғой, сондай нәрселер. Және үлкен ғалым, бұл кісі үлкен ғалым. Ғалым және ол кісі тура первый источниктерді пайдаланып отырып, қазақ әдебиетіне жаңағы қайымтануда. Кейіннен егемендік алғаннан кейін, мәдени мұра бағдарламасы іске асқаннан кейін, өзінің жаңа 4 кітабы шықты. Абайдың ақын шәкірттері деген. Оны жақсы біледі, көрермендер жаңағы оқулыққа айданып кетті. Сондай нәрселер.